Assalamu alaikum kurmetti görürmen. Bu ауылдағы ғайым бағдарламасы. Біз бүгін Түрксіб темір жолының бойында орналасқан Ақсу ауданына қарасты Матай ауылына келдік. Бұндағы ағайынның хал ахуалын бірге көрейік. Matay ауылына да кірдік. Бұл ауылда 800-ден астам түтін, 3800-дей тұрғыны бар екен. Негізгі кәсіп темір жол, мал шаруашылығы және де үлкенді кішілі кәсіппен айналысады екен. Жалпы бұл жайында толығырақ әкімшілігіне барып, әкімі болмаса орынбасарынан нақты білерміз. Бекер тұрмай өткен пойыздың вагондарын санадым. 45 вагон өтті. Бұл жүріс 1930 жылдардан бері жалғасып келеді. Тоқтамай. Қазіргі де тіршілік осы темір жол. Бұл ауылдағы адамдардың көпшілігі осы темір жол саласында қызмет етеді екен. Енді ауылға кіргеннен кейін әрине қазіргі карантинге байланысты бетперде міндетті түрде бетперден тағып ары қарай ауылдар алайық. Жалпы ауылдағы ағайынның хал ахуалы қалай? Бұл енді Матай ауылы бірлігі тірлігі жақсы үлкен ауылдық округ. Бұл ауылдық округ 5 елді мекенде тұрады. 2 ауыл Құрақсу ауылы мен Матай ауылы. Және 3 разъезд. Ақөзек, Жас Қазақ, Береке. Енді барлығы осы округ бойынша 4200 адам тұрады. Соның ішінде Матайда 3810 адам бар. Негізінен енді бұл жердегі басты тірлік темір жол. Барлық тұрғындардың 70% осы темір жолда жұмыс жасайды. Енді бұдан басқа енді темір жолдан басқа ауыл шаруашылығы да дамып келе жатыр. Бұл жерде 30 шаруа қожалығы бар. Өздерінің енді мал саны негізінен бұл жерде жайылым көп болғандықтан егіс шаруашылығы жоқ, ал мал шаруашылығы дамиды. Бұдан басқа кәсіпкерлікпен айналысатын 30 шақты тұрғындар бар. Негізінен бұлар саудада қызмет жасайды. Және өзімізде моншамыз бар, 2 кішкентай наубайханамыз бар. Және тұрмыс қызмет көрсететін шаштараз, тағы басқа осы маңызды кәсіпкерліктердің бір бөлімшелері жұмыс жасайды. Ауылда барлығы бар екен ба? Бұлай бар. Енді ауыз су 2013 жылы 14 жылы жаңадан салынған. Бұл ауыз су шешілген. Барлық 870 түтінде де үйге кірген ауыз су. Бұдан басқа енді облыстан жаңағы ауданнан көмегімен жыл сайын көптеп болмаса да әйтеуір көмек көрсетіліп жатыр. Биылдың өзінде аумақтарды дамыту бағдарламасы арқылы 3 көшеге асфальт төселді. 2,5 километр, мысалы, Байболнур Бейсік көшесі, мына Владимир Медвед көшесі және осы мына Қожа Ахмет көшесінде асфальт төселінді. Ауылдың маңызды саласының бірі темір жол. Қазір осы темір жол саласында бір мекемелерді көрсетейін сіздерді. Қалай қарай жүрейік. Жақсы. Мына жақ па? Осылай қарай.
мынаның іші үлкен екен ә іші іші жұмыс жасайтын жер болады мен деймін. Ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай? Сіздерге келіп қалдық көруге деполарыңызды, пойыздарды жөндейтін жерлеріңізді таныссақ, көрсек, білсек. Осы ауылдың адамдарының барлығы осы жерде жұмыс жасайды дейді. Аха, соны көрсек, рұқсат болса. Жалпы сіздерде қанша адам жұмыс жасайды? 74 адам жұмыс жасайды. Со жаңа 74 жұмысшылардың ішінде жаңағы дизельшілер, ходовиктер жұмыс жасайды. Әр салаға бөлінеді. Әр салада өзінің жаңағы бөлінген жұмыстарын, тиісті жұмыстарын жасайды. Өздеріне бөлінген. Өзіне бөлінген. На КТЖ мекемесінің жаңа тепловоздарын ремонттаймыз. Жаңа Қытайдың тепловоздары, СКД-6 тепловоздары и СКД-9 грузовой перевозка тепловоздарын ремонт жасаймыз. Так, мында үстінде дизель жасап жатыр. Дизель? Ага. Ассалаумағалейкум. Ырысбай аға. Қалыңыз қалай аға? Денсаулығыңыз қалай? Шүкір. Телеарнадан келдік. Сіздерді бір көріп қайтайық деп. Көріңіздер. Қалай жұмысыңыз аға? Жұмыс ойдағы. Қазір не жасап жатырсыз сіз ана жерде? Мен күшкілерді алдым. Бизнес картам. Аха. Тексеру жұмыстары ма сіздікі қазір? Қанша жыл болды істеп жатқаныңызға? 32? Нағыз шебер екесіз ғой осы істің. Нағыз осы істің шебер екесіз ғой. Ол айтыла береді ғой. Қалай айлықтарыңыз, қалай көңілдеріңізден шығып жатыр ма? Бар деп тайпен. Шүкір. Шүкір, жақсы. Олай ғана. Аха, жақсы аға, қолыңызға қуат берсін. Арғадай сіңіз жалғастыра беріңіз. Мына жаққа көрейік. Мында күрделі тау өсімінің жаңа ремонттарын жасайды. Мына покрас жасаған уже балалар. Краскілеп жатыр мында. Краскілеп жатыр. Мында трафареттерін басып жатыр уже, краскілеп болды. Трафареттерін басып жатыр. Тележкісі дайын тұр, тележкісін жасына тастаймыз. Астына тастап. Моторын бәрін жөндеп. Жөндеп, полны жиналып тұрған тепловоз. Полны покрас. Дайын, енді бұл қанша күнде бітеді, жүреді? Бұл енді осы аптаның аяғына дейін уже бригада шақыртып, выдыш жасаймыз. Жақсы. Барлығы осы жер ғой болды? Жоқ, ар жақта тағы бір не бар. Үшінші. Ол жақта не істейді? Ол жақта ТО-3, ТО-6 істейді ол жақта. ТО-6, ТО-7 бенді жасайды. Оларға не істейді сонда нақты? Ол жақта тоже сол дизельдің жаңағы асыны мына жерде, асыны ең үлкен күрделі жұмыс осы жерде өтеді ғой. Осы жерде өтеді. Дизельдің көтеру, өйткені кранның бәрі осы жерде. Ана жақта только жеңілдік. Ұсақ түйек жұмыстар. Ол жерде тележкі ештеңе ауыстыра алмайсың, ол жерде только 2 тонник қана, сол 2 тонналық кранмен ғана жұмыс істейді болды. Пойыздардың асты ғой сонда? Тепловоздың асты. Асты, иә. Осы жерде жаңағы несін бояп, трещинаға тексереді. Осы жерде қырады, бояйды. Жарайды, жақсы. Жұмыстарыңызға береке берсін. Аман болыңыздар. Айтсын. Біз ары қарай ауылды аралайық. Жақсы, сау болыңыздар. Көріп тұрғандай спорт алаңы бір айға жоқ болды пайдалануға берілгенде. Мен ауыл балаларына міне жол картасы бойынша 20-20-мен салынған 7 200 000 жасалынды. Енді ауыл жастарына бұл көп көрім көмек. Кешкісін күндіз келіп осы жерге жаттығуларын жасайды. Мына ауыл жастары мини-футбол ойнайды. Енді спортқа баулыған бір жағы мына ауыл жастарының уақытын өткізгенге, спортпен өткізгеніне көп көмек болып тұр. Өте жақсы болды. Өте жақсы болды. Көрек, дайындап жатыр екен. Ассалаумағалейкум аға.
Қалыңыз қалай? Есіңіз қалай? Иә, сабақ өтіп жатсыз ба? Иә, тренер. Бізде кіретін, жаңа ауданда бізде сағат бар. Сол тренер көрсетіп, балалармен далада жаттығу жасап жатырмын. Бұл сабақтан, мектептің бағдарламасынан бөлек қой мынау. Тыс, иә? Шекті дзюдо деген, жаңа ауданнан өзіме сағат бөлінген, сол арқылы жаңа тренер жасап жатырмын. Мынау ашылғалы тіптен жақсы болған сияқты ғой сіздерге, балаларға. Қанша шәкіртіңіз бар тәрбиелеп отқан? Енді қазіргінің өзінде менде 40 шақты бала бар өзімде. Кейбіреу қазір сабақпен нетіп отыр, қосымша сабақтар бар, соған барып отыр. Қалғанын келіп жүреді, қосымшадан бос сабақ балалар деп тренировканы таңертең түстен кейін уақытта тренировкаға кетіп балалар. Жаттығуын жасап жатыр. Қамбы, қазақша, швидтің жарыстарына барып тұрады балалар. Жүлделі орын алып тұрғандар бар ғой? Бар. Маратбек Жанайым деген облыста мысалы чемпион бізде қыздар арасында. Дзюдо күресінен республикалық турнирде де жеңімпаз болды. Жақсы қыз. Болашақта шығады, бұйыртса аман есен болсақ балалар. Көп бала шығады. Ауылдан ғой бәрі. Жеңімпаздың бәрі шығады. Мықтылардың бәрі ауылда. Жақсы, рахмет сізге. Еңбегіңіз табысты болсын. Мынау жемісті болсын. Балаларыңыз жеңісті болсын. Иә, ары қарай биік белестерді бағындыратын осы ауылдың атын шығаратын азаматтарыңыз көп болсын. Ал енді біз ары қарай тағы да ауылдар алайық. Ауыл құмдалт жерде орналасқан екен. Негізі АК-47 автоматын Михаил Калашников ең бірінші осы Матай ауылында шығарған. Мына жерде ақсақалдар отыр екен. Сәлем берейік. Аман болсайық, қалдарын білейік. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Денсаулықтарыңыз қалай? Бақты бол. Аха, рахмет. Қастарыңызға отырайын енді. Отыр. Иә, не шаруамен келдіңдер? Бұл ауылдағы ағайын деген Жетісу арнасындағы бағдарлама ғой. Аха. Иә. Жалпы денсаулықтарыңыз, ауылдағы ағайынның халы қалай? Әйбет. Күйе көшеде кішкене көп уақыт шығып қоямыз. Бір бірімізді көріп сәлем беріп, ауылдағы көшелердің тыныштығын, жүрген адамдардың денсаулығын сұрап, амандасып, біраз уақыт көңілімізді көтеріп қайтамыз. Оның үшін айту керек оны. Жалпы енді осы ауылдың тумасысыздар ғой сіздер, иә? Иә. Ауылдың тарихы жайында, қай жылдары құрылды, сол жайында айтып отырайық. Енді ауыл болғанда бұл Матай ауылы, шын айтқанда темір жол салынғалы Матай ауылы болып келе жатыр. Бұл темір жолды біздің атамыз Нұқыметжан Тынышбаев деген атамыз осы темір жолдың главный инженері болған екен. Сол кісі осы сол кісіге тапсырған, мына Түрксіб темір жолы бойынша осы жолды салуға. Бірақ бұл жол мына Аягөз арқылы, мына Үшарал арқылы жүру керек екен. Орыстардың тұрған жерінен, таулы жермен. Нұқыметжан Тынышбаев атамыз, елім, халқым, жұртым осы темір жолдың бойында күн көрсін, өмір сүрсін деп мына құмның арасымен тік тартады жолды. 30-шы жылы депо басталды. Депо басталғанда онда паровозды жөндейтін қазақта кадрлар өте аз болды, оны шын айту керек. Оқымаған, тоқымаған. Бұны аз дегенде мына орыстар келді. Солардан үйреніп, біздің әкелеріміз, әкелеріміз, ағаларымыз солардан үйреніп, осы паровоздың былайша айтқанда кілтін қолдарына алды. Содан жүріп, соның арқасында Матайда талай азаматтар еңбек сіңірді. Солардың арқасында Матайдың әлеуметтік жағдайы көтеріле бастады. Матайдан қаншама кісілер болды. Мұхтар Қаптағай деген атамыз паровоз жөнінде Қазақ СССР-ның темір жолы бойынша бірінші депутаты болды. Жәнбе істеген жұмысын бағалап, үкімет ол кісіге сол кездегі Сталиндық сыйлықтың лауреаты дейді. Қазіргі мемлекеттік сыйлықтың лауреаты дейді ғой. СССР бойынша Сталиндық сыйлықтың лауреаты атанды. Ол кісі өзінің депутат болғанымен қол астындағы несін жүргізіп отырып, Матайдың талай үйлер салғызды. Содан халықтар содан тұрып жатты. Алғаш келген халықтар, қазақ халқы осындай нелерді көріп,
Bizim akelerimiz o depoda istep, önüp, sodan tarağan biz ırpakpız. Bulaş etkinde, ülkendir etkinde, amanan tretine tapsırganı, Mosu Mataydın əl aqatın, qal jağdayın, berike birlikün, jöktörüne ot jağıt, kedelerine selasıda ornatıp, osında ауласа қалып отырған осында шаруа жасап отырмыз. Михаил Калашников деген азамат, орыс азаматы осында жұмыс істеді. Ол Калашников алтайлық жігіт, Алтай өңірінде өскен. Соның жолдасының ағасы осы депода мастер болып істеген. Сол барғанда бауырын Матайға шақырады екен. Сол бауырмен бірге мына Михаил Калашников еріп келеді. Осы депоға слесарь болып кіреді. 41 жылы соғысқа әскерге шақырылып соғыс бастамай тұрғанда ол Украинадағы танковый войскада қызмет етеді. Сонда жүргенде танкке 16 түрлі автоматты не енгізеді? Өзінің тапқыштығы қандай, білімдігі қандай? Соның сол танковый войскада ушенияда соның қызметке Калашниковтың еткен танковый войска бірінші орын алады. Содан соғыс басталып кетеді. Соғыс басталып кеткенде сол танковый войска соғысқа қатысып, Калашников сол соғыста снарядтан жараланып, госпитальға түсіп, госпитальда жатқанда ойына, санасына ой келеді. Немістер қалай бәрі автоматты жасайды? Бізде неге автомат шықпайды? Деп соның ыңғайына келтіріп, сызуын сызып, жандау жолдастан қағаз қарындаш алып еткенде, бұл кісі сол госпитальда жазылады. Жазылғаннан кейін комиссия етіп, сен енді соғысқа жарамайсың, еліңе қайт дейді. Еліне қайтқан енді осы деподан кеткен, осы Матайға қайттан келіп түсіп, депоның бастығына барып, бәрін айтып, одан кейін бұл жігіт осы Матайда қалатты слесарь болып, одан кейін мына құлыпта киномеханик болып істейді. Сол құлыпта тұрады, сол жерде үйленеді, баласы Гена деген дүниеге келеді, бір-бірімен селасынды болып, бәріне түсіндіріп айтқанда жігіттердің бәрі соған көмектеседі. Қолдарынан келгенше, ол кезде күрек балға емес, токыр мен автоматтың неше түрлі құралдарын сол жерде жасап, автоматты бірінші етіп, жөндеп, шығарып, мына малышқа жақта құмға барып атып көреді, іске қосады, тағы кемшіліктерін тағы жөндейді. Сонымен бұл автомат толық дайын болғанда, бұл кісі енді бұны мен енді апарып көрсетейін, серийный выпускқа жібере ме екен, жібермей ме екен деп. Содан бұл кісі Алматыға барып, Алматының әгі әскери комиссияты ең жоғарғы Қазақстан бойынша сол кісіге кіргенде бұл кісіні баяғы енді сол кездегі саяси солай болды ма, бұл кісіні жауып тастайды. Қамауға алады. Қамауға алады. Сол қамауға алып жатқанда жанындағы жолдастары Алматының әгі Қазақстанның комиссарының председателі командир болып келген, кеткеннен кейін сол келгеннен кейін сол кісіге айтады осында осындай деп. Ол кісі мына Калашниковты шығарып алады, ананы көреді, атқанын көреді. Содан кейін бұны Ташкенттегі генералға звондайды. Ташкенттегі СССР әскери ғылыми институтының несі Ташкентке көшірілген екен. Сол жерде оның екінші данасын жасайды. Сонымен бұл 47 жылы серийный выпуск жібереді. АК-47 деген атпен. Автомат Калашников сол 47 жылы шыққан деп. Енді міне Матайдың шығу тарихы осындай. Ал енді Матай деп аталған себебі бұл Матай халқы, Матайдан тараған ұрпақтарымыз. Енді сол кісінің аруағының иесі ме екен, құрметі ме екен, жоғарғы нелер осы Матай деп атақты берген. Содан тараған ұрпақ, мен көріп отырсыздар, ауыл-ауылды аралаңыздар, түсіріңіздер, Матайдың қал жағдайын қандай екен білесіздер. Осы ауылдың ақсақалы үйіткісі болып, ауылдың береке бірлігін өздеріңіз ұстап отырсыздар, аман болыңыздар, келешек ұрпаққа айтарларыңыз көп болсын, дендеріңіз сау болсын, тек осы ауылдың барлық қуанышының басы қасында өздеріңіз отыра беріңіздер. Рұқсат болса біз ауылды ары қарай аралайық, көрейік ауылды, тағы да танысайық. Ал жақсы? Жақсы. Сау саламатта болып тұрыңыздар. Ауылды көрейік ары қарай.
Денсаулықтарың қалай? Жақсы. Сабақ қалай? Жақсы. Сабақ оқушысыңдар ма? Иә. Қай жерде? Мектепте ма? Жоқ, үйде. Үйде оқып жатсыңдар ма? Интернет қалай мына жерде? Жақсы. Жақсы ұстай ма? Иә. Сабаққа үлгеріп жатсыңдар ма? Әйтеуір тақырыптан қалып қап, ондай болып жатқан жоқ па? Жоқ. Жарайсыңдар, жақсы ал. Қайда кеттіңдер? Осында. Түстен кейін оқисыңдар ма сендер? Иә, мен түстен кейін оқимын. А, жақсы ал. Қай жаққа баратсыңдар? Жарайды. Қыз жасауын жасап, көрпе жастығы бар, тағы да басқасы бар. Сондай дүниемен айналысып, өз нәпақасын тауып отырған Назира ханымның шаңырағына келдік. Сәлеметсіз бе? Дәл қазір не тігіп отырмыз? Көрпе, бұл кішкентай балаға арналған, именно көрпе. Ойылу салынған. Ойылу, өзіңіз ойдыңыз ба? Өзіміз ойып, аха. Балаларым көмектеседі, жолдасым. Екінші анамыз көмектесіп жатыр. Осымен салым. Осы көрпе тігуіме бірталай көмектер тиіп жатыр. Қанша жыл болды айналысып жүргеніңіз? Негізі бұл көрпемен айналысқалы бір жыл болды. Бастамасы ең басында анамыз осы кішкентай кезімізде осы көрпе тігу саласына баулыған. Анама рахмет айтам, осы еңбекке баулып бізді үйретіп. Бұл кісі болмаса бұл кәсіпті бастамас едім деп ойлаймын. Бір жыл болды. Интернеттен қарап, ақылы сабақтар алып осы істі бастап кеттім. Не түрткі болды? Енді үйде босқа отырғанша халыққа пайдам тисін, жолдасыма бір жағынан көмектесейін деп қаржылай. Сол көп балалы анамын өзім. Жаз мезгілі осы қыздардың тұрмысқа шығатын уақыты ғой. Сол кезде заказдар көп болады. Көбінесе осындай махаббат көрпе, астыға салатын ою көрпелерді көп заказ береді. Халықтың көңілінен шығуға тырысып жатырмыз. Шама келгенше тырысып жатырмыз. Енді келешекте осы мынау үйіңіздің бір бөлмесінде ғана тігіп отыр екенсіз, келешекте үлкейту жоспарда бар ма? Бар. Тігін цехын ашу. Тігін цехын ашқым келеді бұйырса. Ол қай жылдың жоспарына енгізіп қойдыңыз өз ойыңызбен? Мен тігін жылы бұйырса ашамыз деп отырмыз. Осы ауылдан ашасыз ба? Жоқ, ауылдан. Ауылдан. Өйткені ауылға да керек мұндай цех. Цех ашып, жалпы өзіңіз емес, басқа да адамдар жұмыспен қамтиын деген ойыңыз бар ғой? Ойым да бар. Енді тіккен дүниелеріңізді көрсетсеңіз, қайсы қыздың жасауы қазір? Қазір мен тігіп жатқаным кішкентай қызға арналған именно көрпе бұл. Мына қыздың өздері айтады, мына кішкентай жаңадан туылған қыз Алуа деген. Соның атын жазып. Мына жерде неше, қай жылы, қай күн туғаны, неше сағатта. Мынау бойы, мынау салмағы, мынау туылған күні, мынау уақыты. Мынау әлі дайын көрпе емес, мынау беті ғана тігіп жатырмыз. Мынау астына салатын көрпесі, оюмен. Тоже астына аты жазылады. Дайын көрпелер міне, мынау махаббат көрпе деп аталады жастарға. Қыздың жасауына қосылады. Арнайы осындай материалдар, қыз бен жігіт, және шет-шетін оюлап. Мынаның бірдей материалы бірдей болады. Және мынау енді турецкий барқыттан жаңағы. Мынау көп басқа, мынау басқа. Аха, анау басқа материал, мынау басқа матадан жасалған. Ооо, қандай тамаша. Қыз бен жігіт. Ішінде ненің жүні? Бұл синтифон. Синтифон ба? Қойдың жүнін қолданасыз ба? Жоқ. Жоқ, әлде тапсырыс берген кезде қойдың жүнін саласыз ба? Ондай әлі салып көрген жоқпын. Негізі жас кішкентай кезімізде жасайтынбыз. Қойдың жүнінен жасайтынбыз. Жастықтардың ішіне де синтифон саласыз ба? Халафай дейді ғой. Халафайдар саламыз. Мынау? Мынау енді төр көрпе. Бұл да сол жасауға? Жасауға арналған, аха. Тапсырыс. Бұның іші бөліп тігіледі, сырты пододельник сияқты бөліп жүреді.
Көбінесе осында цветтерді ұнатады халық. Осында түстерді. Осында түстерді ұнатады. Тапсырысы өсі осыған түсіп көбінесе. Көбінесе осылай ашық түсті тапсырып беріп атады. Енді қолыңызға қуат берсін дейміз. Тапсырыстарыңыз көп болсын. Осы мынау керемет қолөнерді өзіңізден кейінгі ұрпаққа үйрете беріңіз. Енді бұдан да жақсы дүниелер шығаруыңды тілейміз сізге. Рахмет, аға. Аман болыңыз. Рахмет, сіздер де аман болыңыз. Матай ауылында көрдік, тыныс-тіршілігімен таныстық. Келесі сіздің ауылыңызда жолыққанша, сау, саламатта болыңыздар.